әлі 4-5 классларда бірінші геологоста қатынастым ауыл мектебінде Келдіхан Исаевна Құмратова жөнінде. Кіші халық жазушысы Келдіхан Исаевна Келик атында маған ноғай тілдің оқытушымыз айтқан заманда дәрісте, сол заманда мен бір тесте ятлау яздым, бір куплет. Алтын оқа деген оның кітабы бар. Әлі ол сау заманында ол кітап мен қолымға түскен еді, мен соны оқығаным. Оқығаннан соң бір куплет ятлау туды, бір күн ішінде сонда оқытушы айтқан заманда. Алтын оқа етлерден сыдаралар тіккенмен, келейік деп Келдіхан күйезленіп жүргенмен. Алтын оқа деген золотая нить. Міне сонан басланды менің яратушылық, жазушылық жолдарым, бүгінде бара созады. 2099 жылда мен ауыл мектебін бітіргеннен соң Карачаевск қаласына журналистикаға оқуға түстім. Институт филологии Карачаево-Черкесского госпедагогического университета. Оны тұрағаннан соң 2005 жылда мен Қарашай-Шекеш ГТРК-сының Ноғай бөлігінің радиосында істеп бастадым. Іс әрекетін сонда бастадым. Онан соң Қарашай-Шекеш ГТРК-сының телевидениесінде Ноғай бөлігінде істедім. Сонымен біргесіне Ноғай Дауысы Республикалық газетасына мені құлыққа шақырған корреспондент кетті. Міне 2004 жылдан алып Ноғай Дауысы газетасында корреспондент болып істеймін. Сонымен біргесіне 2009 жылдың қаңтар айында Қаңтар Январь Мамедеке Республикалық Адабият суреттеу журналының бас редактордың борышларын толтырушы етіп еркеттілер. 11 жылда сосы журналдың бас редактор етіп салдылар. Міне мен сізге айтып отаным балдар, міне әлі 6-7 класста мен білетаным қайда кеспідің ұстасы болмағы ойлағымды ешалды. Сөзатқа шалысатаны. Адамның жүрегінде мұрат болса, сол мұратына етпеген, етіне етпеген адам шалыспаға керек деп ойлаймын. Іш мұраттан дейді. Мұрат еткен мырза болар дейді. Ноғайда сондай айтулар бар. Атайлардан қалған. Сол мұратқа етік себептен мен өз күшімді қайрап, ятаулар жазуымын белсінді қағылет бастадым. Мектепті құтылап заманға мен кішкенекей брошюра кітап шығармаға азыр ем, турасы айтқанда, тек қайт шығараған зат екенін білмейтін. Бірінші ятауларым әлі 7 класста оққанда Ноғай Дауысы газетасының беттерінде шығып басатылар. Ол зат әлбетті мені бек күйездендірді, қуандырды, мен жазуды бастадым. Бір дәрісте сіздей болып отырған жерде оқытушы міндетті тақтаға шығып дәрісті аңлатқан заманда мен дәрісті де тыңлайтамын. Ішінен ятауда езатамын. Тептерімнің тетрадтың артына ятау езатамын. Менде зат клетчатый кішкі тетрадтар қойды, мына 18 страницалы. Мына общий тетрадтар басты. Әрбір предметтің общий тетрадтар қаратайып шығуға. Дем портфелімді, менің нады еді, адамның портфелі нады еді, менің кім нады еді. Неде сонда общий тетрадтар салды, книгалар көрді. Көтеріп олып қаратайып. Қашет. Қайдан ясылар бар? Нейден? Мен сүйемен міне бүгінгі туған тілімізді сақлауға қаратылған көп амал-амалар осылармаға 2016 жылда Каспийск қаласында Дагестанда первые молодежные и юношеские СМИ деген икон фестивальде қатынасып, Мамедеке журналы арқылы бірінші орында алды. Онда сол фестивальдің ізінде ассоциация средств массовой информации детских изданий түзілді. Мамедеке журналы оның соучредителі болды. Тоқтастырушылардың бірісі. Бұл күнде Мамедеке журналы Қарашай-Шекеш Республикасында 1100 экземпляр болып шығады тиражы. Біз бек көп регионлармен қатынаймыз. Қатынаймыз Қалмық Республикасында ұлтарын ойлаған. Қатынаймыз міне Дағыстан Республикасының Ноғай, Шағылмал, Бабайыр, Кизляр районларының мектеплерімен. Міне тек нөмірді Қарағас ауылында мында икон геолог сеттік Сәлімет Ахматовна Майылбаева шақырып, Мамедеке журналының 20 жылдығына бағысланған. Балалар өз ятауларын айттылар бізге, оқыдылар. Мамедекейді сүйетан ақында, қызықсынадан ақында, журналдың бетлерінде не заттар көрмей сүйетанларын ақында айттылар толысынша. Сау болсындар. Міне бүгінде сізге келіп тұрмыз, икон разылық білдірімен мектебіміздің басшысына, бәрі оқытушыларға, сізге оқушылар, кішкей достарымыз. Алдыда кеспі сайлақтан алдын айтпа сүйемен икон ой етіңіз. Сіз
Söyle айтпаған боласыз, мен косметолог боляқпан, мен юрист боляқпан, мен врач боляқпан, мен қайдан журналист боляқпан, оқытушы боляқпан деп. Аманда яшаудың тынысынан сіз ойлаған заманда асықпай. Сіз өзіңіздің яшауды таппаға шалыспайсыз. Найти себе жизнь, орыс айтқанда. Сөйткенде мен әлі 8-ші класста заманда журналист болаяғым ақында өзімнің жүрегімде қатырған ниетімді. Сол мұратыма кетіп тұрмын, Аллаға шүкір. Құдайыма бек разыман сол затқа, Алла Тағалаға, разыман ата-анамға, сол икон ярдан еткендеріне менің сайлауымда. Сізге де айтпай сөйтаным, міне бүгінгі Мәметеке журналда 2009 жылдан алып мен басшылаймын. Бірге 8 жаман осы. Сондай болып, Ноғай дауысы газетасын башлайды Алтынай Юнусона Атуова. Қобанда шығара бізде бір газет, бір журнал. Телевидение бар Ноғай тілінде, радио бар Ноғай тілінде, Ноғай үкіметтік драма театры бар менімді терекілдегімдей. Бар Қарашай Шекеш гуманитарлық теркеу институты әлімдеріміз, онда бек ақылы әлімдеріміз бар. Сондай болып, туған тілге қаратылған бек көп конкурстар заттар қозғарамыз. Оның айтымның мәнесі бізден соң яз арқалар келмекекті сорынлар бар. Яз әлімдер, яз шайырлер, яз журналистлер, яз оқытушылар мектептерге. Неге десе, заман ауысып барады. Заманның талабымен кім қайсы яқа құлыққа кетпес үйсе, сон яқа құлыққа кетеді. Повышение кетеді правительство құлыққа, біреу қайдан басқа бір құлыққарға кетеді, ұшым чиновничий құлыққар жатқар. Міне мен өзім Новельский районының депутатымын Қарашай Шекеш республикасында. 2009 жылда мен сайлауларға өз кандидатурамды атаған, міне журналистика макарленен басқа мен депутатлық құлықта жүрдім халық арасында. Енді елға Аллах айтса, Қарашай Шекеш республикасының парламентіне кандидатурымды атама сүйемін. Неге десе, біз жас адамдар өзіміздің ақында білдіріп алдыға бармасақ, біздің халқымызда қайтайын керектегісі осал ойлақ. Мен сөйтіп ойланамын. Сөйткен заманда сізде жастарды, қыздарды, жас адамдарды дебеулеп көтермеу керек. Менің дегенімде мұратым сізден сұрап білмеге. Егер араңызда оқытушының, журналисттің кеспесін қайдан жазушылық панкартыны сайламаға сүйетандар бар болса, мен сізді әрқайсыңызды демеулемеге әзірмін, ярдам етмеге. Оқуға түсемін десеңіз, Қарашай Шекеш республикасына, Карачайск қаласына, институтқа, оқытушыға да, журналистке де қайдан түсірмеге қолында бар Аллаға шүкір күшіміз. Тек Қарашай Шекеш республикасына туыл, Москва қаласына адабият институтларына түсірмеу боламыз. Институт литературный бар имени Горького, Ленина, Пушкина, Гоголя, қайдан сөйткен заманда ойып кетпек боласыз. Арамызда егер yazушылық пен кәрілемеге сүйген, ұмтылған, тартылған, суретлемеге сүйген, я суретші болмаға сүйген адамдар бар болса, ясабай бұғын айтарсыз. Мәметеке журналы сізге, менімен сіздің араңызда икон достық байланысын көпірі болар деп санаймын. Сөйткен заманда ашық сөйлесу болсын ал. Мәметеке журналы қайтайтайым, 2002 жылдың сартамыз айында шыққан бірінші номер. Оның бірінші бас редактор кішір халық yazушысы әскери сөйінді Киреев болады. Аллах енетлетсін, сосы адамның салған икон күші бар сосы журналда. Бүгінде яшайды Мәметеке, бұл енді де яшады білемін. Неге десе, ол Ноғай тілді, адет yolымызды, өзін чөлікті сақламаға қаратылған. Сондай бұл икон қылып бардырады Ноғай журналистері түрлі регионларда командировкаларда болғанда. Мен айда бір 2 кere 3 kere терекілге келмесем болмайды менде. Неге десе терекілде Емір Отивалиев қалемендасының досым маға икон ертам етіп, мұнда бек көп материалдар жинап біз халыққа таралтамыз оны. Газеталардың, журналардың бетлерінде, интернет кеңістігінде. Ноғайшат бар, сосындай ақылы яслар, қызлар бар, сондай спортшылар, оқытушылар деп қайдам. Басқалай политикада істейтаған яс икон адамдар халқымыздың атын даңқылайтаған. Сөйткенде журналистің қолығы айлақ табек қызықлы балдар. Қайдан? Бір кезектер айтпақ болады сізге. Орамда адамдар көп. Орамда дейін, яшаудың орамында, яшаудың кең жолларында. Қайдан? Икон ақша керек маға, икон ақша төленеді, керімде себерді, сонда кетпей керек құлыққа затты. Амандалы, қайырды істесеңіз де, жүрегіңізде патриоттық от янма керек сіздің деп ойланамын. Ноғай сөзін, Ноғай әдет yolын бір заманда да тұрма бермеңіз балдар.
Қайда болсаңыз да ата-аналарыңызды сыйлаңыз. Өктемлік пен мен ноғаймын деп айтыңыз. Ноғай тілде қуанып сөйлеңіз, сүйініп, өктемісіп, ол менің туған тілімді. Судай таза поэзия тілінде сөйлеген біздің ата-бабаларымыз орта өмірлерінде. Едеке Батырлық эпосы, Шора Батыр, Айсылдың ұлы Ахмет Батыр, Қайдарлығын, Тахирем Зухра, Қарайдарма Қызылгүл, тағы да онлаған сондай бек көп орта өмірлердегі ноғай дестанлары бүгінгі бізге белгілі. Мен олардың бәрісінде оқып шыққанмын балалар. Сізге де ой етпей сүйемін, оқымалы боласыз деп. Неге десе, сіз кітаптарды көп оқысаңыз, өз тіліңізді әлбетте байытпай боласыз. Яшауда сізге орынласпаға, өз орныңыз таппаға тереңді. Икон себеп болар деп білемін. Мамет журналистиканың ісі, yazушылық ісі, шайырлық ісі, ол икон ақшаны сату балар. Онда Газпромның зарплаты төлемейді. 200 мың, 300 мың. Ашымда қыздар жүклейді, біледі. Сезеділер. Оны мен сразу айтып қозайым, тез оған айтайым сізге. Ол халық үшініз. Неге десе, көп өмірлік тарихи болған ноғай халқымыз бұрынғы бай әдетлері, тілі, маданияты, адабияты, санияты бар. Сөйткен заманда сіздің қолдарыңызда халқымыздың саулай қаралымыздың, өкіметіміздің келектегісі бар. Мен сізге ақ жүректен разылық білдіремін, сосын облысқа шақырғаныңызға алдыда сізге көп жоғары үстіндіктер жұраймын. Алдыда тек журналистикамен, оқытушылықпен, жазушылықпен, шайырлықпен қаққан меморатыңыз болғалай. Оқытушыларыңызға білдірсеңіз, олар емірге айтып, яда маға айтсалар. Мен тез оғына юғарада келіп, сіздер тағы да бұл жолғы сөз қарағымын, Allah айтса. Журналистика хақында тағы да кеңейтіп айтамын. Бізде бүгінгі Қарашай Шекеш Республикасында Карачайс қаласында оқытушыларды әзірлейді, оқытады. Мындан шөлден Едіге ауылдан Фарида Шатимировна Атакаева деген оқытушы бар бізде. Ол менің де оқытушым болады. Онан да басқа бар бізден Аспан Хусейнина Сүйінова, онда оқытады. Мұржат Асанбиевна Берабасова Найманова қайдан. Болғанда 2-3 оқытушы қалған Карачайсте неге десе, ноғайдың жас дегендері бәрісі де түрлі құлықларды. Сөйткенде, оларға да ярдамға яс оқытушылар керек деп білемін, оқытқан балаларды. Сіз де олардың қолдарында бер білімдерді аларсыз деп сенемін. Соның үшін сізге тілегім, икон ой етіңіз, кеспіді сайлайтан заманда яшау елді, журналистика болсын, оқытушы болсын, білдіріңіз. Біз ярдам етпеген сізге әзірміз. Енді сұрауларыңыз бар болса, қызықсынып тұтылған мен оларға жауап қылайын. Қайда сұрауларыңыз бар? Como se recolhe o профессия? Sen anladın mı? Ben айтайын балдар, мына журналистік кеспіде сайламаған мына біріншілік үйімді атам мен анам ярдам еттілер, сау болсын. Атам менің ноғай жазушысы, Россиян жазушылар союзының ағзасы Аждауыт Махмудович Найманов. Анам десе Муслима Күлісіна Кубанова. Ол көп жылдардың бойында ауыл почтасында құлық өткен 25 жылдың бойында. Сонымен біргесімен Совет жылдарындағы Ленин жолы газетасынан тағы байланыс тұтқан бек көп ноғай жазушылардың ақында, қиыншылардың ақында, түрлі тармақларда атыларын айттырған ноғайлардың ақында ноғай газетамызға жазып тұрған затлар, мақалалар. Мақала деген очерк, корреспонденция бар. Сөйткенде үйде ұясында не көрсе, ұшқанда да соны етер болады. Ұясында деген туған жұртында, туған әйелінде не зат көрсе, ол яшауда да созатқа үйренеді. Ашымыны құс, допустим, қарлығаш енелерге ұясын салады де, үйдің үзігіне, балапандарын ияды, үйретеді. Нызамлыққа, тазалыққа, алалыққа. Сөйткен заманда ата да ана өз балаларын қоршалап, тербиялыққа, нызамлыққа үйретеді. Яшауда әдетті бол баланды үйретеді. Сөйткенде сізге ата-аналарыңызды тыңдаңыз, олардың берген кеңеслеріне, насихатларына, маслихатларына есетіңіз. Кеспіді сайлақтан алдын, аталарыңыздан, аналарыңыздан кеңесіңіз. Ойлаңыз, өз ойыңыз айтыңыз. Атам, яды анам, мен міне яшауда оқытушының кеспісін сайлап бұламын. Қайт ойланасың? Оқытушының кеспісін не зат береді яс адамға деп? Сол зат тереңнен сейірді қойғанын қарасаңыз, аталарыңыз, аналарыңыз сізге яшауда түз жолды көрсетеді.
Enti var mı? Bir soru varmız. Балалар просто переваривают, вот надо переводить это немножко. Диалект алабайсыз. Алмадыңыз ба бәрі? Ал енді диалект Орысша Алайсыз. Siz bu profesyanın dışında сожалеть etkisiz mi? Yok, керісінше, noğayша керісінше, орысша наоборот перевод етейік. Сразу, мен айтқан әрбір сөзімді жұтыңыз, басыңызға жұтып барыңыз. Тамақ көл болар дейді ғой. Сізге біреуді айтады, орамнан келіп, бір ақтан келіп, емір айтпа ойлап, оқытушыларымыз айтпа ойлап, кәсіпкерлерден білгендер. Мен как журналист, глазами журналист айтайын сізге балалар. Сізге қарасам, өзім бала шағымды көз алдыма келген емес. Сізге айттым да, бірінші оқысым 6 класста Келдіхан Құмыратов келген заманда болған мектепте. Мен мынады оқушылар икон күш береді, яшауды ясады дейді. Оқуды үйренмегені, яратушылықпен кіргізеді. Мен керісінше бек разымын, сол сайлаған кеспім үшін бек разымын, сол сайлауды етуде, маған еткен ата-анамға да үлкен разылықты білдіремін. Асантай, балаларға осы расскажи случаи, интересные случаи, которые на твоей практике были. Потому что журналистика это очень интересная профессия, так и интересные события, персонажи, людей, героев описываешь, разные интересные ситуации попадаешь. Вот расскажи какую-то уже историю из своей практики. Ну, например, қайда мен өмір берген сұрағына соғыл, өмір дұрыс айтады, мен біледі. Мен қайдам Дагестаннан келмеймін, Аштархан республикасына барамын, областың Астрахань, Ноғайша Аштархан. Бірінші Ноғай ярақтандырушысы Абдулхамид Жанибеков сосы регионнан шыққан, Аштархан областында. Міне Аштархан областында бек көп ноғайлар yaşayдар, бек көп түрлісі су бетнастар. Қондырау ноғайлар, кундыравцы, утар ноғайлар. Утар деген, міне заттар Алабугатский нагайцы, Калмыкияда yaşayдан утар ноғайлар деп айтылады. 1643 жылдағы соғыстан соң ноғайлардан бір қалған кесегі, енді сол утар ноғайлар деп айтылған. Онdan so'ng бар yurt ноғайлар. Yurt деген местный нагайцы Астраханской области. Ondan so'ng бар қарағаш ноғайлар. Қарағаш деген қара ағаштың арасында yaşayan, ағаштықтың арасында қарағаш деп телектерге айтылады. Слева справа қарағаштар. Сарапульге баратсаңыз, болғасыз Сарапуль қаласында. Енді сонда баратсаңыз, Темно-Лесская, Темно-Реченская, Польский, Татарка деген жұрттар бар олар, селолар. Міне сөйлеп қарағаш ноғайлар, онdan көшкендер Астраханьге. Енді сонан болған не қадar. Міне журналистика бойынша құлықпан көп ердерде мұрат етемін, боламын. Міне бір елларда сөйтіп қалмық затқа Астрахан обласына баратырмыз, Жанибековский чтение. 2016 жылдың күз айының бірісі, міне мынадай қазан айының ортасы еді, есімде. Енді баратырып, аш болып, жолда тоқталдық, журналист болып кафеге. Кафеге кірдік, аш ішпеге. Кафеде алдымызға менің соңында қалып. Менің де ашып қараймыз, калмыцкий чай деп тұрады. Соның yanında бір Ясикон қалым досым официантты шақырды, оған ұрсады, сөгеді оны, бақырады. Сен неге дейді, нетпе қалмық шай деп жазға, сонда ол ноғай шөлікті дейді. Анау сұрайды деп yanımызға отырғанды, ана официант сұрайды. Сен нетпе қалмықты айтқың келмейді, ноғай шай деп айтасың дейді. Сен міндетің кім дейді, мен ноғаймын дейді. Арабайда ашымен қалмыққан дейді. Сөйткен заманда араларында еріс басталды, төбелесіп еттілер екеуі. Ашы. Оның сөйткенмен оны бір күлкілі моменттерде бар арасында басқа региондарда да. Ашы. Сөйткен заманда қайдан журналистің кеспісі айлап қызықпы бала. Сіз қайсы регионда боласыз, үйренесіз, көп адаммен айқасасыз, көп сөйлесеңіз, қайтадан тіліңізді байытасыз, көп оқысаңыз, көп адаммен айқассаңыз. Интервью деген зат, сондай зат. Міне Емірмен екеуміз жүреміз Ноғай шөліндімді интервьюді. Міне келеміз бір балаға, яда бір Ясиконның үйіне интервью етпеді. Интервьюер азырдың бәрік бізден үйіне. Азыр дегенім, морально должен мысленно готовиться. Деп запинаться, деп сасып, деп ответтер, теряться, деп болады әрбір адамда да. Мен өзі құрып өткенмен, например, көп елдар телевидениеде, Араша-Шекешкі тәркасында. Міне бүгінде печатный СМИ-де құрып өткенмен, газеттен, журналда. Өзімде де болады бір-бірде. Мен бәрі біраз сасып кеттім. Дедісі мен көп ойланамын. Бірден айтпа сөймеді, сасып кетпей болады. О затлар болмас үшін ертеңекте тұрсаңыз, міндет шашыңыз тарайыз, яңға, қол яққа. Мен әрімен, менен әрі біреуді жоқ. Күлмей етасыз, күлмей. Міне тренировка етіп қарарсыз. Бияла қарайсыз, мен әрімен, менен әрі біреуді жоқ.
Мен сыныптың кеспілі ноғай журналисті Асан Найман. Еді атыңызды айтасыз да сөйтіп. Неге десіз? Сіз яладына өзіңізді серьезно етіп, тірі етіп көрсетсеңіз, аудиторияның алдында да сізге халық қарайды. Мен сөйлесіз, мен аудиториямсыз де, мен аудиториямен сөйлеймін. Диалог с народом какой-то, с обществом дейді. Сіз өзіңізді тереңде көрсетесіз, яшауда да, озат сізге бек керек балар. Асантай, балаларына хабардар айтып бұл Асантай бізді чемпион Калмыкии по заварению нагайского чая. Вот сол хабардарсың балаларға? 2019 жылда балалар шестой форум СМИ Северного Кавказа болды, Республика Калмыкияда. Ол замандағы заты президенті кім еді? Орлов Қасиков, сөйле басқа үшін президенттер. Сол жылдарда 19 жылда Элиста қаласында Сити Честен ерді. Икон форум болды, шестой форум СМИ Кавказа. Сол заманда форумның қалабында по приготовлению калмыцкого чая икон затеттілер, конкурс. Мен білгендер деймін, біздің машинерге телевидение Калмыкийден 4 машинер келдірді, регионардан кен журналистерді. Алып кеттілер ресторан Солнечный Итанға қалаға сонда. Бардық, қайда ұзақта ол ресторанда. Барсақ баряқ, ақ папақлар, ақ затлар, фартуклар таққандар, ақ халаттар кегендер, саулай бәрісте қызлар, әмпішелер, қатынлар. Бірі мен, бір еркек. А республикадан бізден 3 піші, мен барғаны, 4-еуміз барғаныз. Союз журналистардың басшысы, председателі Ушук Хагарса айтты. Асан ты молодой, иди на конкурс. А мен там творческий конкурс стихи там рассказывают на телевидении. Даже bilmiyorum, я даже не знаю, куда меня везут на машине Хамдан телеканалын Калмыкий. Алып барандар ресторан Солнечныйға, онда по приготовлению калмыцкого чая конкурс. Ал енді мен яшауымда пакетированный чайды салып үйренген адам, мен новачай пакеті жаздан білмеймін. Звонит еттім, бір таныстарға болды, телефонды алмадылар. Анамға звонит еттім. Мама, арус мағыл. Мен айтамын сөйтіп новачай қайтветілер. Неге зататейсің, сен пішетекей мұсың, новачай сатан ертеген. Мен айтамын, жоқ деймін, мен пішетекейді бұл. Мында конкурс қалып кендер, Калмыкияда новачай аспа керек. Айтайым ашай. Бұлай бұрыш саласын, бұлай қайым. Зат саласын, сарбай, зат, қаймақ, анау, короче, ошын. Сол ингредиентлерді бәрісінде есте сақлап келдім затқа, столовыйға. Мен айтамын, ну что у вас есть там? Масло есть? Есть. Чабрец есть? Перец есть? Молоко есть? Сметана есть? Тағы ғарзат есть, короче. Ошын, олар, оказывается, қойдың майында саладар. Керек майы бар, қойдың, бараны жер. Онда саладар. Калмыцкий чай ол шурпа болады нагайская. А нагайский чай, ол вообще басқа. Новачайға қойдың майы салынмайды. Ошын, и тому с этим где-то в течение часа-полтора бәрісінде азырденді. Мен чайым моментального приготовления болды 15 минут ішінде. Потому что онда жоқ керек ингредиенттер басқа. Еті қайнатпа шай болған, сары шай болған, сары балдай сарпырып, қайын ноғай шай деп, хан шай деп айтылған фактически. Ханлар ішкен, мырзалар ішкен шай. Бор аяқтарда екін толтырып, сол затты ноғай шай деп. Бәрісінде ақ үстелерге отырдылар, бұл зат аяқ артсадылар, табличкалар. Там Москва, калмыцкий чай, такой-то журналист атып тұқымы. Крым, Санкт-Петербург, Курзат, Воронеж, Самара. Карачаева-Черкесия, Манфасан, нагайский чай. Бәрісінде де калмыцкий чай. 18 үстел. Мына бияға қақты үстелдерді өткізілген ұзынына. Президент Республики Калмыкия біріншіден басылап айланып жөнелді. Менікі 13-ші ме, 14-ші ме бір еді табличка менде, номер. Айланып келді, ақтауы келеді деп қалтырайман. Нен жөнетімен. Хотя я журналист со стажем. Вот. Но я теряюсь, неге десе мен бірінші керен оғаш еттімен. А я не знаю, как он оценит. Может, қорқарым оғаш ешпейді соты ма? Атравицетердің зайдермен қорқар, Алла сапасын. И бәрісінде қарайман, кроме меня, натуре соларында калмыцкий чай тұрады. А олар солай менен табличке язатырғанда. Калмыцкий, мен айтамын, нет, нагайский чай, почему мен айтамын, я нагайский чай приготовлю, я сам новай, нагайский по национальности, я не калмык дедім. Калмыцкий чай я вообще не пробовал, но стоит попробовать, конечно, вы тоже попробуйте нагайский чай. И, короче, менде затта телефон памяти кішки, үйдегі компьютерға салғаны менен бір керет қана бұл затта фотоларында бар. В общем,
айландырды президент Калмыкий маиеттен заманда іштеді, датчик етті 15-ші, 16-ші, 17-ші, 18-ші стөлдерді. Всех участников он обошел. И Союз журналистов Республики Калмыкия Самал Шавалиев и тогдашний президент Цурук Орлов келдерді. Поздравляем! Первое место по приготовлению калмыцкого чая среди калмыков. По приготовлению нагайского чая в номинации Найманов Фасан. Полный олимпийский чемпион по приготовлению нагайского чая. Міне соғының баста, міне Олзат мен жүрегім бек көтерді балар. Қалмық Республикасынан на чужбине өз ата йұртынан еректе Ноғайден бір кішкене кесек затты сөзді айтырма мұрадыма етті мен. Мен білген болсам, по-другому подготовился, но спонтанно болды. Но зато я не затерялся. Вот и не сон не умерекс, балар. Мен өзім бақтарып бейді, вообще-то. А міне бұңын да Аллах айтса. Міне мұжадан оғайларында руководствода Аллах берітса, может, енді ел етеріміз, фестиваль Нагайского чая етпей мұрадым бар. Біздері қоғамда етеріміз, Астрахандай, жыл сайында міне степный богатырь болады да, турнир. Сабантой болады қайындай. Сөйтіп, бір ел бір регионда, қайын праздник айран етеді бізде Қарашай халқы республикада. Яғни сөйтіп, бізде өз миллет астарымызды айтпа керекпіз, көрсетпе керекпіз халқара. Праздник Нагайского чая, например. Міне сіз, допустим, уже ясыкон класслар дейін, 8-ші класслар, уже 9-ші бар, олайца. Неделесі сіз керектегі яс келіндер, сізді киеуі шылияс алайца, икон яшау елді шылияс ашы. Қайдан, сізге де тек бар қайнанаңыз. Кеншек үйлеушкін жоқлайдан зат кешексінсін, тұрып таңатпай, затты босамақты сыпырып, тазалап жу. Бар бұныңа шей аз, бір қонақ келер, асы, зат етті. Асын айтарсың, абай, мен асып білмеймін, мен оғай шеймені, үйде үйретмей өкілді. Мен оғай шейшпеймін, мен орықша ешімін өйтіп тұрсты. Мен оғаймын, мен оғай шейшім. Тұрып кәсімге ялғында байлап, оғай шеймді асып, қайнанамызды көңіліне етсеңіз алға қайтса, осы өмірді сіз арвадыма қыласыз. Вот профессия журналиста очень интересная. Кофе это было, кофе опять небольшая часть, кофе это говорит, но с одним условием, что он должен быть заряженный. Если целый день просто лишь бы, тогда лучше профессия кернуть. Это профессия вас не напомнит. Лучше Казахстан, полиция, прокуратура, там, я не знаю, кем-нибудь другим, но журналист лучше не надо идти, если вы сами, у вас глаза не горят. Не перекс, азыр болмайырыз, қақпа керекс. Мен журналист ойлап қане жылдады. Маған айтқан еді, архиз бәштері телеканалды қарайсыз, сыздарыңызды. Мына телеканалды телеканал, Қараша Шекеш Республикасына көчерді, Черкесінде. Бар ГТРК, короче, Черкесия, бар архиз бәштері. Сол архиз бәштері каналға мені құлқа шақырған еді. Анна Станиславовна Казакова деп, Пятигорская правда газетасының бас редакторы етітен едімді. Бек, қайтпетеймін. Міне мендей болып, мен бидетіп сіздің алдыңызда сөйлеп тұрайық ярым күн. Он четко это, так, с тебя сегодня мальчик, и там красавчик, там 5 материалов, родина, а какие темы? Меня не волнует, ты должен достать материал. Вот, знакомишь. Мне кабинет шотный киномеханик, мне звонят, телефон молотали. Так, Эмер, там паспорт, что у тебя есть? Недавно соревнования прошли в Ингушетии, допустим, 3 победителей там. Басховые машины там. По сельскому хозяйству, там, сколько сахарных мы убрали там, сахарный завод, позвонили, как проходит уборка там. И мы уже материал находим. И материал, допустим, у кого-то книга вышла, где-то какой-то концерт прошел там. Вот, то есть, я говорю, вам после войны, жүрегіңізді мұрат болмай, журналистика кеспі сайлағаннан соң, сіз өз бетіңізден ойнамай, Аллах айтса, алдыға бармай. Сіз көрсетіп беріңіз, сіздің ішіңізде қорқыныш бар екен, страх. Страх болмақ болады, егер человек сам себе не уверен. Страх болмақ керек бұл. Интегралды мен шөт ауысына берімен оның ақында десе, мен мені шөлі тез оғына кетіп, мен табармын сондай адам. Мен ертеңікке материалды үстелге салармын. Мына бізге редактор сөйтіп айтады. Сондай көріш бар. Баласын sonra после узгорает по встрече, да, именно по журналистике. А? Sonra после узгорает, сонда встреча по журналистике. А ше? Бар сұралар? Сіз неше жыл журналист болдыңыз? Мен 2004 жылда бастадым, журналист болып қойдым. Мен міне 2022 жыл, 18 жыл, сосы тармақта бұл өтеме журналистикада. Мен сайлау кесіммен бек разымын.
Ente var mı? Sonra var mı? Mene sen aradığınız atın kaydı? Ediyan. Ay maşallah. Ben de Ediyan Muslima vardır. Zaten Kırım'da kolegim var. Armançık'tan Noğay Cumbal'ın basında. Ediyan. Mene sen okutucunun kesmesini sayılan açıyorsun. O da nizat deretse o kesme. Sen kaç aylarsın okutucudan kimdi? Okutucu o da benim adım var da bilirsin. Ayırında var mı okutucularla baylanışlı olan? Okutucunun kesmesini bir üstüne adamlar var mı? Atanananda maşallah maşallah. Aşağı o zaman ben sana ikon yuvar üstünlükleri yuvar mı yaşadı? Allah kaysa sayılan kestimde sen yaşadı devinde olmazsanın sarnama. Nuğada aytlargan zeynli, akıllı okutuş bolarsın деп bilemiyorum. Mene Ediye maşallah aferin en son yegerli olmuş. Aytınız. Men bolayman okutuş. Men bolayman jurnalist. Mene mende bulay. Klient табылмаса, мәметі кесат бағаменде журнал дейін. Мектептер бәрісі алғандар, садиктерлер бәрісі алғандар, тек типографиялар борышлары ябалмаймыз. Не десе бағалары ар квартал сайын өсіп барады ценалар дейін. Міне 33 мың метке шығаратарық, 1100 журналар. Енді міне 45 мың мет болды. Ашық. Міне өкіметтің тиетен ақша бәрісі yapпайды сол борышына. Мен айтамын өзімді. Мен Асан Найманов туылман. Егер мен о borçlu yahu başka bir jurnal çıkarmasa. İkinci nömer, üçüncü nömer. En sütüp, üç aydan bir, en sütüp para bulamamız var. Görüp senin durmayı. Sağ olun sağlar. Sağ olun. Men bugün көп zat bildim. Қандай профессия өзіңге сайылмаға керегін, жүрегіңмен ойлап, сайлап қарамарықсың. Ата-аналарыңды сыйлап білмеріксің. Ноғай тілді ұмытпаға керек той екенін білдім. Бүгін бізде қонақта Мәметеке журналының главный редактор басшысы Асан Найманов. Мен айтып кеткім келеді. Асан Аждаутович главный редактор болып істей келіп, бек қайраттылысын көрсетеді. Бек егерлі ас деп айтпаға сүйемін. Өз разылығымызды бұл яғынан біз Аждаутовичқа айтамыз. Биыл біздің Россия президентімен 22 ел білім елі, культура наследие елі деп белгілеген. Сол себептен де көптеген озғарышылар, мероприятиялар біздің мектепте озғарылады.